Түркістан облысында бір әулеттің бес адамы бірдей ауыр жазар қылады. Екі адамды атып өлтірді деген күдікке іліккендердің екеуі 20 жыл, қалған үшеуі 25 жыл жазар қалады. Бұл қандығымыз былтыр тамыз айында Арыс қаласында болған. Жер үйдің ауласында демалып отырған жігіттерді бетін тұмшалаған екі жендет қарумен атып кеткен. Оқиға орында бокстан бұрынғы облыс чемпионы Чорный Алмаз лақап атымен танымал Алмаз Жолдасов пен 23 жасар Жандәулет Қабылов көз жұмды. Жарақат алған тағы екі адам ауруханаға жеткізілген. Жараланғандардың бірі полиция қызметкері екен. Көп ұзамай 23 және 25 жастағы жалдамалы жендеттер ұсталды. Олар тіпті адам өлтіруге тапсырысты кім бергенін де айтып берген. Сөйтсе Чорный Алмаз сотталушылардың туысын өлтірген екен. Кек қайтару үшін жиналған бір әулеттің жігіттері екі туысын дайындап қаруына дейін сайлап берген. Енді кісі өлтірген ағайындардың екеуі 20 жылға, ал 24, 26 және 20 жастағы қылмысты ұйымдастырушылар 25 жылға сотталды.